Сәлем, достар! Бүгінгі дәрісте біздер алғашқы веб-проектімізді құрамыз және HTML негіздерімен таныс боламыз. Жалпы сайт дегеніміз не? Сайт дегеніміз файлдардан тұратын хостингтегі папка. Я, мүмкін бізге хостинг, домен секілді нәрселер түсінікті емес болу мүмкін. Онымен біздер алдыңғы сабақтарда таныс боламыз. Жалпы сайт дегеніміз файлдардан тұратын папка болып табылған болатын. Яғни біздер алғашқы веб-парақшамызды құру үшін ең алдымен біздер папка құрып алуымыз қажет. Яғни ол үшін папка сөзді айт етеміз, яғни оның атын және де лесон бір деп қояйық. Ол бізде бірінші сабақ деген мағынаны білдіреді. Кейін біздер VS Code-ымызды ашамыз және де оның ішіне біздің папкамызды енгіземіз. Мінекей достар, менің жұмыс үстелім әбден дайын тұр. Яғни бізде папкамыз ашылып тұр, оның іші бос. Бұл жерге екі папка создавать етеміз. Жаңадан біріншісі диск деп аталады, екіншісі src. src source деп аталынады немесе. Бұл жерде екі папканың басты айырмашылығын айтып кетейік. Source-тың ішіне біздер өнім дайын болғанға дейінгі барлық жұмыстарды осының ішінде жасаймыз. Яғни өзімізге қажетті HTML файлды осы жерде создавать етеміз, CSS, суреттерді жүктейміз, қажетті аудио, видео жазбаларды осында жүктейміз және де бүкіл жұмысты осының ішінде жасаймыз. Егер де біздің веб-сайтымыз осы нәрселерден өткеннен кейін, яғни дайын болған кезде, тек хостингке жүктейтін кезде, біздер ол файлдарды дискке ауыстырамыз. Яғни кейінірек бұл екеудің байланысына тағы да тоқталатын боламыз. Басты сізге білу қажетіңіз ол диск дегенде сіздің хостингке жүктейін деп жатырған сайт файлдарыңыз, ал src-де сіздің жұмыс істеп отырған, яғни черновик файлдарыңыз сохранить етіледі. Достар, енді src папкасының ішімен жұмыс істейік. Қазір ішінде еш нәрсе жоқ, яғни жаңадан ашылған папка болғандықтан ішінде еш нәрсе қамтылмаған. Сол үшін жаңадан папка ашайық, оны img деп атаймыз. Қазір неге олай атап жатыр барлығын түсіндіретін боламын. js папкасын ашайық. Icons папкасын ашайық. CSS файлдар сақтайтын папка. Және де fonts. Әзірше осылар жетеді. Неге алғашқы папка бізде? Бұл CSS папкасы. CSS папкасының ішінде әдетте CSS файлдары сақталады. Яғни бұл жерде CSS файлдарының ішінде біздің сайтымыздың веб-сайтта қалай көрініс табу, яғни дизайн жағы қозғалады. Яғни белгілі бір батырманың түсі қандай болатындығы, қандай шрифтпен жазылатындығы, немесе қандай түс қолданатындығы барлығы осы жерде айқындалады, көрсетіледі. Келесі fonts. Fonts дегеніміз бізге қажетті шрифттер сақталатын папка болып табылады. Яғни кейбір шрифттер системада болады, кейбір әдемі шрифттерді біздер сайтымызға қолдану үшін оны интернет желісінен жүктеп алуымыз қажет. Сол кезде осы папканың ішінде сақтап, онымен жұмыс жасай аламыз. Біздің келесі папкамыз icons деп аталады. Icons дегеніміз белгілер. Яғни кішкентай белгілер. Не белгі, мына белгі, мына белгі. Біздің сайтымызда көбіне, мысалы, search деген белгі, іздеу белгісі, осыны қоямыз. Бұлардың барлығы белгілер, яғни SVG немесе PNG форматында сохранить етіледі. Және де оны осы icons папкасында сохранить етіп, солармен жұмыс істеген ыңғайлы болып табылады. Келесі бұл image. Image дегеніміз бұл біздің веб-сайтымыздың ішінде қолданылатын суреттер. Яғни, егер де біздер артқы фонға белгілі бір суретті қоятын болсақ, немесе белгілі бір суретті өзіміздің блоктарымыздың ішіне салатын болсақ, осы image папкасының ішімен жұмыс жасайтын боламыз. Келесі бұл бізде JS. JS дегеніміз біздің JavaScript деген мағынаны білдіреді. Яғни, естеріңізде болса, біздер веб-сайт құруда, яғни фронт-энд бағдарламасында ең маңызды үш нәрсе бар. Яғни HTML, CSS және де JavaScript деп айтқан болатынбыз. HTML бұл сайттың қабырғасы, яғни оның ішінде қандай
батырма бола ма, сөз бола ма, соң барлық құрылымдарын көрсететін еді. Ал CSS файлдар бізде оны дизайна жауап береді, яғни түр-түсіне, шрифтіне, әдемілігіне жауап беретін еді. Ал JS файлдар бізде әрекетіне, яғни пайдаланушы мен, яғни юзермен байланыс жасау әрекетіне жауап береді. Бұл қандай нәрсе деп түсінбей отырсаңыздар, алдыңғы сабақтарды бақыламаған болсаңыздар, сізге ескерте кетейік, JavaScript деген бұл бізде программалық тіл болып табылады. HTML және де CSS бұл программалық тілге жатпайды, бірақ JavaScript біздің программалық тілге жатады. Яғни белгілі бір кнопканы басқан кезде қандай сөз шығуы, мысалы мына кнопканы басқан кезде бізге мынандай сөздер шығуы, яғни юзермен байланысты орнататын негізгі іс-әрекет осы JS файлдар арқылы іске асады. Келесі ең маңызды бөлік, яғни бізде нәжерде CSS, fonts, icons, image және де JS-тан да маңызды нәрсе, яғни сайттың каркасы, сайттың ішінде не нәрсе болу керек, не нәрсені қамту керек, жалпы веб-сайттың құрылымын көрсететін HTML файл болу керек. Ол үшін біздер CSS файлды басып, index.html деген нәрсені жазамыз. Неге біздің сайтымыз құрылды? Бұл жерде әрине еш нәрсе жоқ әзірше. Яғни бұл жердің негізгі маңыздылығына тоқталып кетсек, индекс деген бұл жай ғана аты. Бұл жерде мөлдір деп қойсаңыздар да болады, танда деп қойсаңыздар да болады, кез келген бір деп қойсаңыздар да болады, кез келген атты қабылдай береді, бірақ міндетті түрде .html деген сөзі болу керек. Яғни бұл бізде біздің бұл парақшамыз CSS файл емес, JS файл емес, нақты дәл HTML файл екендігін көрсетеді. Яғни бұның ішінде құрылымдарын жазатын боламыз, оны қазір алдағы уақытта үйренетін боламыз. Неге осылай index.html файлы болмаса, біздің CSS-іміз да, JS-іміз да жұмыс жасамайды, image-іміз, icon-іміз, font-іміз да еш нәрсеге пайдасы болып қалады. Және де тағы да айта кетерлігі, бұл index.html, жалпы HTML файлды құрудың алғашқы тәсілі болған. Енді келесі тағы бір тәсілін көрсетсек. Ол үшін, егер сіз Mac тұтынушысы болсаңыз, Command N батырмасын басасыз. Егер де сіз Windows тұтынушысы болсаңыз, Control N батырмасын басу арқылы жаңадан осыны бетше создавать етесіз. Және сол жерден сіз мынандай батырманы басу арқылы астынан бұл парақша нақты HTML файл екендігін көрсету арқылы осылай беруге болады. Одан кейін Command S батырмасы арқылы немесе сіз егер Windows тұтынушысыз, Control S батырмасы арқылы бұл файлды сохранить ете аласыз. Яғни міне Untitled One HTML файлы бізге дүниеге келді. Немесе екі рет мына жерді басқан кезде мінекей жаңадан бетше ашылды. Яғни міне мына жерді екі рет басасыз, мінекей сізде атаулар өзгеріп жатыр. Бұл жерде тағы да Command S. Бұл жерге өзіңіз қалаған атты бересіз. Мысалы мен танда деген атты бергім келіп тұр. Точка міндетті түрде HTML файл екенін көрсетуіміз керек. Мінекей менде тағы да бір HTML файл құрылды. Яғни, үшінші жол Common N екінші жол, және де мына жердегі мына батырманы басу арқылы жаңадан бетше создавать ету, бұл үшінші жол. Достар, келесі кезекте біздер осы HTML, CSS, JavaScript секілді файлдармен жұмыс істеу кезінде баса назар аудару тиіс 5 ереже бар. Сонымен жақынырақ танысақ. Ең бірінші ереже ол қажетті батырмаларды дұрыс қолдану. Яғни жаңа біз көрсеткендей, неке жаңа бетше ашу үшін мына жерден де басып ашуға болады. Яғни бұл нәрселер уақыт алады деп есептеуге болады. Ол мінекей сіз кодты белгілі бір жазып жатырсыз. Және де сізге тез арада жаңа бетше создавать ету керек болса, Command-ды баса саласыз, және де осы бетшеден
ауыспай осы жаңа бичені сіз айтып білдік. Бұл горячие клавиши деп аталады, немесе бұл өте ыңғайлы. Одан өзге, егер де сізге бұл файлды сохранить ету керек болатын болса, мына жерде басып, оны сохранить деп басып отырмай, бірден Command S деген белгіні басып, клавиштарды басып, тез арада сақтай аласыз. Неке? Егер де сіздің кодыңыздың ішінде белгілі бір сөздерді, яғни белгілі бір емес, барлық сөздерді қамту керек болатын болса, сіз Command A клавишін басу арқылы сіздің документіңіздегі бүкіл жазуларды қамти аласыз. Егер де сіз оны кетіріп алдыңыз байқамай, және де сізге оны кері қайтару керек болатын болса, Command Z белгісін басасыз. Осылайша сіздің жазған нәрсеңіз бастапқы қалпына келтіріледі. Біздің екінші ережеміз – жобадағы басты парақша атауы индекс атауымен аталғаны абзал. Неге мен проектімде алғашқы веб-парақшамның аты индекстан басталып тұр? Бұл не деген мағына білдіреді, және индекс атының қандай маңыздылығы бар? Индекс сөзі жалпы бізде программалық код тілінде маңызды, басты деген нәрселер үшін қолданылады. Яғни, егер де сіздерде лендинг пейдж болатын болса, яғни бір беттік сайт құрылымы құратын болсаңыздар, онда міндетті түрде сізде жалғыз HTML парақшасы болады, және ол парақшаның атын индекс деп қоюыңыз қажет. Программалық білімі бар жандар үшін бұл нәрсені оқыған кезде, әрине, бұл басты парақша болып тұр ғой деген ой қалыптасады. Одан өзге, бізде кәсіптік үлкен сайттар бар. Сол сайттарды жасау кезінде бірнеше парақшаларды қолдануыңыз мүмкін. Яғни, тек индекс HTML ғана емес, өте көп HTML парақшаларын қолдануыңыз мүмкін. Егер де сіз басты бетшеңізге индекс атын бермей, өзіңіз қалаған, өзіңіздің атыңызды, немесе тұрып жатырған жеріңізді бере салсаңыз атына, келесі кірген программист, сіздің жұмысыңызды бақылаушы жан, ол нәрсенің басты бетше екендігін түсінбейді, және қателіктерді дзю барысында қайсы басты бетше, қайсы қосалқы бетше екенін ұғынбайды. Сондықтан сайттың индекс аталуы мен аталуы маңызды дүние болып табылады. Келесі кезекте үшінші ереже – папканың немесе файл атауында кириллица қолданылмауы. Іс жүзінде тексеріп көрелік. Жаңадан файл создавать етіп, оның есімін «Привет» деп бере салайық. Әйде, .html берек. Бұл сайт бізде оқылады, бірақ егер де сіз тағы да айта кетерлігі, кәсіпорындармен жалпы хостингке салу барысында, немесе кез келген кейбір жағдайларда сіздің сайтыңыз кириллицамен жазылғандықтан оқылмай қалуы мүмкін. Сол себепті қатені кейін іздеп отырмас үшін, қатенің алдын алу үшін сайтыңызда кириллицамен атауды беру мүлдем алынып тасталу керек. Папканың аты да, және файлдардың аты да ағылшын әріптермен жазылуы тиіс. Төртінші ереже – Translate кодқа жол жоқ. Яғни, егер де сіз белгілі бір кәсіпорындарда жұмыс жасайтын болсаңыз, мысалы, бізде перемены деген нәрсе бар. JavaScript-та келген кезде, мысалы, var деген нәрсе қолданылады, ол variable деген мағынаны білдіреді. Негізі бізде неке var деген ұғым қолданылады, ол бізде variable деген мағынаны білдіреді. Егер де сіз оның орнына сіз ағылшын тілін білмейсіз, переменный деп жазатын болсаңыз, сайт тілінде сіз сауатсыз болғаныңыз деп есептелінеді. Яғни, ірі компанияларда бұндай қателіктерге жол бермейді. Бұл қате емес, переменнің атын сіз не деп қойсаңыз да өзіңіз білесіз. Бірақ әлемдік осы IT бағытында бұндай нәрселер қолданылмауы тиіс. Яғни, егер де ағылшын тілін білмейтін болсаңыз, онда Google-дағы переводчик арқылы аударып, сол арқылы өзіңіздің ағылшын тіліңіз деп айтасыз, бір жағынан әлемдік стандарттарға сәйкес жұмыс жасайсыз.
Ең соңғы және маңызды ережелердің бірі папка не файл атауында пробел қолданбау. Немнеке жаңадан файл создавать істеміз. Индекс пробел .html. Я бұл сайты сіздер жұмыс жасайды. Бірақ сіздер әртүрлі басқа операциялар жасаған кезде, тіпті қарапайым басқа редактор кодын қолданатын болсаңыз, сізде бұл нәрсе сайт бетінен көрініс таппауы да мүмкін. Яғни, пробелді артық қолдану сізге қателіктерді еселейді. Сондықтан, сіздің файлдарыңыз атауы кириллица тілінде емес, ағылшын тілінде, және сапалы ағылшын тілінде, егер де білмейтін болсаңыздар, Google переводчик арқылы аударып, сол арқылы жазуларыңызға болады. Және үшіншісі, файлдардың атауына қатысты ереже ол пробелдердің қолданбау. Осылайша сіздер қатесіз, әрі таза HTML файл создавать етуді үйренесіздер. Неке достар, біздер HTML парақшамызды құрдық, енді оның ішін толтырумен айналыссақ. Ең бірінші біздер леп белгісін басып, одан соң Enter-ді басамыз. Яғни бұл жерде бұл дүниеге келген не нәрсе деп ойлауларыңыз мүмкін. Бұл біздің веб парақшамыздың ең кем, яғни ең минималды түрде құрылымы қандай болу қажет. Яғни мынаның өзі пустой страничка, қазір біздер егер де оны веб-сайттан көрініс табатын болсақ, бұл еш нәрсені көрсетпейді. Бірақ сонда да бұл біздің сайтымыздың ең бастапқы, ең минималды түрдегі құрылымы болып табылады. Я, әрине, бұны әрқайсын doctype деп әрқайсын жеке-жеке жазып отырсақ болатын еді, бірақ біз үшін оны сервер өзі жасайтын болса, яғни компьютер өзі осы нәрселерді толтырып беретін болса, біз неге ол үшін қолымызды ауыртып әр нәрсені жазып отыруымыз керек. Келесі жол немесе HTML деген сөзді жазамыз, және де мінекей мына жолды таңдаймыз, HTML +5. Мінекей тағы да сол құрылым дүниеге келді. Енді жалпы HTML дегеніміз бұл біздің айта кетерлігі программалық тіл емес, яғни кодировка тілі емес. Бұның ішінде алгоритмдер қолданбайды. Бұл разметка тілі. Неге разметка? Яғни документ түрінде жүзеге асады. Мінекей тайтлының өзінде, тақырыбының өзінде көрініс тапқандай, бұл документтік тіл деп аталынады немесе. Яғни қалай түсіндірсем болады? Яғни бұл да Word файлдар секілді жұмыс жасайды. Яғни оның өзінің белгілі бір тектары арқылы жүзеге асқан сөздерін үлкейтуге болады, кішірейтуге болады, жирный буквалармен жазуға болады, курсивпен жазуға болады деген секілді. Немесе әртүрлі басқа нәрсе документ қалай жазаймыз, сол секілді бұл HTML файлда да логикасы сондай. Мінекей. Келесі енді тоқтала кетерлігі, ең бастапқы тегі оның doctype HTML. Бұл ең алғашқы тег болғанмен ең маңызды тег емес. Ең маңызды тег бізде HTML тегі болып табылады. Неке тег деген сөзбен енді жиі таныс боласыздар. Тег дегеніміз не? Яғни мына екі скобканың ортасында, мынандай тырнақшаның ортасында жазылған нәрсені тег деп атайды. Бұны программа осы тілді дүниеге әкелген адамдар арнайы тегтарды жасап шыққан болатын. Яғни егер де бізге HTML парақшасы екен білдіретін болсақ, HTML тегі қолданылады. Мінекей. Егер де бізге параграф тегі керек болатын болса, яғни белгілі бір параграфты жазу керек болса, онда параграф тегі жазылынады деген секілді. Яғни оның міндетті түрде көп тегтардың алдыңғы тегі және де соңғы тегі деп аталатын екі тегі болады. Яғни осының арасына біздер өзіміздің қалаған ойымызды, қалаған контентімізді сала аламыз, бірақ міндетті түрде ашық тегі және де жабық тегі болады. Және де тағы да айта кетерлігі, кейбір тегтардың, мысалы, image, BR, HR секілді тегтардың соңғы тегі болмайды. Яғни оған осылай жазсақ, бұл қате деп программист ретінде қате болып есептелінеді, бірақ браузерде ол көрініс таба береді. Неке?
Яғни тегтер болады, тегтер ашылған тег және де жабылған тег болып аталады. Кейбір тегтердің жабылу тегтері болмайды. Тегтердің ішіне біздер қалаған контентімізді сала аламыз. Келесі тег ол бізде ең маңызды тег. HTML тег. Doctype HTML не үшін қандай мақсатта қолданылатынын айтпай кеттім. Кешім сұрайым. Doctype HTML дегеніміз бұл біздің документіміздің, менеке документіміздің типін көрсетеді, яғни type деген бізде тип. Яғни бұл декларациясын көрсетеді. Яғни олап көрейік. Біздің қолымызда жүрген iPhone-ның немесе Samsung-тың бірнеше түрі бар. iPhone 5 болды, iPhone 6 болды, iPhone 7 болды, iPhone 8 болды, 9 болды, 11 болды, 10 болды деген секілді. 9 болмады, 10 болды, немесе 11 болды деген секілді. Осындай түрлері секілді HTML-дің да 3-ші түрі болды, 4-ші түрі болды, және қазір мінекей көріп тұрғаныңызды 5-ші түрі. Міне осы doctype HTML дегеніміз HTML 5-ші түрінде қолданып жатырмыз деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл біз үшін қатты маңызды мағына білдірмегенмен, браузерде бұл ең алғашқы маңызды нәрсе болып табылады. Келесі кезекте сіздің ойыңызды қатты мазалайтын сұрақ, мен бұл тегтердің бәрін жатқа білуім керек пе деген сұрақ шығар. Бұл сұрақтың жауабы сіздің қуанышыңызға қарайта жоқ. Бұл тегтердің барлығы практика нәтижесінде есте сақталынады және ол әр қайсын жаттап, немесе қағаз бетіне түсіріп оны қайталаудың ешқандай қажеті жоқ. Қолыңызға ноутбукты аласыз, стандарт стадиді ашасыз және де практика жасаудың арқасында бұл сұрақтардың бәріне жауап беріп, бұл тегтерді емін еркін жаттай аласыздар. Және бұндай тегтердің бұл тілде 1000-нан 2000-нан астам түрі бар, сондықтан әрқайсын жаттаудың маңыздылығы қатты жоқ. Егер де қатты өзіңізге қажет ақпаратты сіз есте сақтап қалғыңыз келсе, HTML парақшасында комментарий деген нәрсе бар. Яғни, мысалы, сіз мына құрылым не мағына білдіретін кейін ұмытып қалуыңыз мүмкін. Сол үшін сіздер жай ғана ол документтің типін білдіретін деген жазып, оны комментарий қалсаңыздар болады. Егер де сіздің кодыңыздың ішінде бір бөлікті ғана комментарийға алу керек болатын болса, Shift, Alt, А деген әріп арқылы, комбинация арқылы мінекей комментарияға аласыз. Ал егер де сіздің кодыңыздың ішінде бірнеше жердегі кодты комментарияға алу керек болатын болса, жай ғана comment/. Және де бұл қандай жағдайларда көмектеседі? Мысалы, кейбір жағдайда сіздер сайтты құрып жатасыздар, бірақ белгілі бір қателіктер орын алып жатуы мүмкін. Сіз ол нәрсені кейінірек үлестіргіңіз келеді, бірақ дәл қазір сіздің сайтыңызда қатесі шығып жатыр. Сондықтан сол жерді белгілеп алып, comment/ арқылы басып қалсаңыздар, slash деген мынандай белгі. Мінекей осы белгі арқылы комментарияға ала аласыздар. Және де кейін оның әрқайсын кетіріп отырмайсыздар, жай ғана тағы да бір рет аласыз, comment/, қайтадан сіздің комментарияңыз кәдімгі тегтерге айналды. Комментарий қалай жүзеге ашылады, және қалай запускаться етіледі. Яғни сізге doctype ашылды, html ашылды, head ашылды, енді мына жердегі нәрсені браузер сізде оқымайды. Бұл жердегі нәрселерді қажет деп санамайды, себебі сіз оны комментарияға алып қойдыңыз. Сондықтан автоматты түрде мына тегтен бірден мына тегті қарастырады. Неке? Қазір мен сіздерге осы страницаның тезірек сіздердің естеріңізде сақтау үшін комментариялап берейін. Неке? Сіздерге керек маңызды деген ақпараттарды мен естеріңізде сақтау қажет деп тапқан ақпараттарымды комментария арқылы білдіріп кеттім. Яғни қорытындылайық, doctype HTML деген бізде документ декларациясы. HTML деген бұл құжат HTML тегінде жазылғандығын білдіреді. Head деген бізде сайттың көзге көрінбейтін, дегенмен сайт туралы маңызды ақпарат білдіретін бөлімі. Meta Charset UTF-8 деген UTF-8 кодировка тілі қолданғандығын. Meta Name Author деген арқылы контент арқылы берілген бұл сайт авторының кім екендігін білдіреді. Ал Meta Name Viewport деген бұл бізде сайт мобильдік қосымшаларда қалай көрініс табатындығын білдіреді.
Тайтл деген бізде бұл жай ғана сайттың атауы. Ал бади деген бұл бізде сайттың негізгі құрылымы жазылатын маңызды бөлігі. Бұның ішінде біздер маңызды ақпараттарымызды не жазғымыз келеді, қандай ақпаратты веб-сайтымыздан көргіміз келеді, сол нәрселерді жазамыз. Неге біз бірінші тегімізді жаздық, яғни бұл P-тег, бұл параграф жазатын тег. Бұның ішінде біздер сәлем достар деген тегімізді жаздық, және де оны браузерімізді ашып көрдік. Осымен біздің тағы бір сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта біздер HTML тегтарына тағы да өзге құрылымдармен танысатын боламыз. Жақынырақта қандай тегтары бар, қандай нәтижелерде қолданылады, қалай қолданғанымыз ыңғайлы екендігін үйренетін боламыз. Құрса болыңыздар де отыра, сіздермен кездескенше деп сабағымызды аяқтаймыз.